тиктогер тарихшы биыл ұлық жеңіске 77 жыл толды қазақстаннан 1941-45 жылдардағы қанды қырғынға 1,5 миллион ұл мен қыз аттаныпты астам қазақстандық бұл соғыстан оралмай қалды 500-ден астам елге батыр атанып келді азаматтарымыз қазақстан тарихы мәліметтеріне сәйкес бүкіл соғысты басынан өткерген қазақстандық 12 дивизия құрметті атақтар алған 497 қазақстандық кеңес одағының батыр атағын алды 1990 жылы он жел да желтоқсанда соңғы кеңес одағының батыр атағы қолбасшысы бауыржан момышулына берілді төрт қазақстандық талғат бегелдинов леонид Беда, иван павлов және сергей луганский екі мәрте кеңес одағының батыр ұрыс кезінде қаза тапқан пулеметші Мәншік мәметова және мерген әлия молдағұлова батыр атағын алды батыр атағын алғандар қатарында атқыштар төлеген тоқтаров Султан баймағамбетов сергей Утфиллин мен сеньюр артиллеристер серікбай мүткенов иван новиков ұшқыш нүркен әбдіров минометші қарсыбай сыпатаев атты әскер бақытжан қаратаев сапер петр гончаров политрук мәлік Қабдулин және басқалары бар 110 қазақстандық данқ орденінің толық иегері болған екен рейхстагқа шешуші шабулуға шыққан және жеңіс туын тіккендердің ішінде қазақстандық рахымжан қошқарбаев капитан борис чупрета минометші бақтыгереев пулеметші вицко байланысшы Валачаевтарда болған екен қазақстан аумағында шайқас болған жоқ бірақ республика майданының берік тылына айналды соғыс кезінде көптеген ғылыми зерттеу институттары мәскеу ленинград киев және басқа қалалардан оқу орындары қазақстанға қоныс аударылды өйткені бұл жерде біздің аумағымызда соғыс болмаған қазақстан республикасының және әлеуметтік қорғау министрлігінің ақпараттарына сәйкес қазіргі таңда елімізде ұлы отан соғысының екі мың жеті жетпіс ардагері жүз елу тыл еңбеккері өмір сүреді екен ел тарихына қатысты әрбір жайтты біліп жүрейік достар қазақ тілді контенттің мәртебесін көтерейік соғыстан келген біздің ұлы ардагерлерімізді құрметтеп оларға әрдайым тек соғыста емес әрдайым көмектесіп жүрейік тиктогер тарихшы